Ақын үшін өлең өзің, ән өзің, ақын үшін сұлулықтың пән өзің, әдем екен үстіңдегі көйлегің, көйлегіңнен әсемдеусің, жан өзің. Орны бейне от дегендей күлбіреп, оңғақ сезім тыймасаңыз бүлдірет, үстіңдегі гүлдей әсем көйлекпен, өзіңде бір тұрдың гүлдей үлбіреп. Шарқылдатып сезімдердің шақпағын, астан кестең жан дүниемді жаттағын, амалсыздан әйеліме мен сенің өзіңді емес, көйлегіңді мақтадым. Көйлегінің әсемін-ай, дедім мен. Басқалардың бәсеңін-ай, дедім мен. Шет жұрттікі болар, бәлкім, біздікі тікпеуші еді бәсе болай, дедім мен. Жағасымен жеңдерін-ай, дедім мен. Белменен белбеуін-ай, дедім мен. Жел-желпіген етегін-ай, етегін әдіптеген шеңберін-ай, дедім мен. Оттай жанған бояуын-ай, дедім мен. Өртенуге таяуын-ай, дедім мен. Модысын-ай, мұны тіккен шебердің көңілінің ояуын-ай, дедім мен. Серіңіздің сорыма бұл бағыма, жоқ әлде бір шатасатын шағыма, қасиетін әлгі ғажап көйлектің кескіндемек болып едім тағы да. Жарым айтты, көп мақтама шеберді. Матасында мақтай бермек көбенді бұл дегенің. Шыт көйлек қой, шыт көйлек. Сонша өліп өшетіндей не болды? Қарсы келсем, өрлемесін қалай дау. Көнген болдым, ол да соны қалай дау. О, сұлулық, сені кейде жырлауға, сәндеп тіккен шыт көйлекте жарайды-ау.